Ой салатын қысқаша алты әңгіме. Бірде көпшілік жиылып, Құдайдан жаңбыр жауын тілемекші болады. Тасаттыққа ауылдың бәрі жиналады. Іштерінде бір бала қол шатырмен келіпті. Бұл наным. Сәбиді жоғарыға лақтырсаңыз, ол мәз боп күледі. Себебі сіздің қағып алатыныңызды біледі. Бұл сенім. Әр кеште ұйықтауға жатарда, таңертең тірі оянатынымызға сонша сенімді бола алмаймыз. Сонда да оятқышымызды қасымызға қоямыз. Бұл үміт. Болашағымыз бұлыңғыр бола тұра, ертеңгі күнімізге көп деген жоспарлар құрамыз. Бұл батылдық. Бүкіл әлемде қиыншылық болып жатқанын көре тұра, үйленеміз. Дүниеге ұрпаға келеміз. Бұл махаббат. Біраз жасқа келген бір әйел жейдесіне өзімді 64 жылдық тәжірибем бар. 16 жастағы қыздай сезінемін деп жазып алыпты. Бұл дұрыс шешім. Әр күніңіз жақсы өтсін. Осы 6 қағиданы естен шығармай, өз өміріңізді сүріңіз. Жақсы дос өмірде қолға түсе бермейтін маржан сияқты. Табу қиын, ауыстыра да алмайсыз. Осыны естен шығармаңыз.